Қазір тойды табыс көзетіп, салтты шоуға айналдырғандар көбей, тіпті дәстүрді бұрмалап, өз ыңғайына бұратындар да бар. Бұрындары қыз баланы жеңгелері ұзатса, бүгінде оны ерлерде атқарып жүр. Я, қалай болса да бастысы кетер қызды ұзатып жібердік ау. Ал ол жақтағылар ақ босаға аттаған аруды жөн жоралыға сай қарсалып жүрме. Әлеуметтік желіде тарап кеткен мына видеоны сізде көрген боларсыз. Қызым саған айтам, келінім сен тыңда деп, қалыңдықтың көгініне кірбін келтіруге қымсынып жүргенде, осылай сәлем салғызатын болған біз ба? Әлде бұл беташардың жаңа түрі ме? Ол беташарға жатпайды. Келін өзі ізет құрметімен келген босағаға тәу ету деген ұғым бар. Бірақ ол қазақтың барлық өлкелерінде бірдей таралмаған. Босағаға тәу ету деген соған сәлем салудың өзінің ізетін құрметін көрсетудің бір түрі. Бірақ бізге мәлім болып отырған видеода ер адам келінің желкесінен ұстап тұрып, қинап тұрып босағаға тәу етіп жатыр. Олай болмайды. Салтың санаң, ғұрпың, ғұмырың, дәстүрің, дәулетің десе де кей тойдың сыйқы бөлек. Көпшіліктің пікірі осындай. Қазіргі бар ғой, тамадалар бар ғой, жастармен үлкендерді билетеді. Ол жағы қалай мысалы? Содан кейін мысалы қаншама кісінің үйінде ұрыс болып жатыр. Мен жақтырмаймын оларды. Бір түрлі нелер болады, салт дәстүрлер болады. Сол кезде таң қаласың. Оны мен өз көзіммен көрген жоқ, бірақ Инстаграмда түрлі үзінділер болады ғой. Бесік тойда бесікке салған кезде бесіктің үстіне шапандарын жауып, анау неткен кезде бесіктің үстіне бір апа отырып шапқан кезі көз алдымда менің. Кейбір тамадалардан да байланысты, жаман өз біздің әдетсіздіктен көп кетіп қалған ойындар. Мен кішкене дөрек көрді. Қазіргі беташар да өзгеше. 30 мың, 40, 50. Бұрын салиқалы ой, салмақты сөз айтылып, келінге барған жері таныстырылатын. Бабасының басына отау құрып, бабасының дәстүрін құрметтеген. Ал бүгінгінің көбі тек тойшыл қауымнан ақшалуды көздейтіндей. Асабалардың беташарға 10 мыңдасы, 20 мың, 120, 150 деп салып атқаны мен қате деп ойлаймын. Себебі мүмкін сол тойға дайындалып келетін адам бар шығар. Ал дайындалмай келетін, мысалы мен көршім автобус айдайды, ол кісіден 100 мың сал, 200 мың сал деп беташарға оны қалай кінәлейсіз? Асабалардың қалтасынан ақша шығар, сал деп жаңағы заставить етеді, ол қате деп ойлаймын. Той жүргізушілер қалжыңдап айтуы мүмкін, осақ па, немесе ана қалтаңды қара, мына қалтаңды қара деген сияқты сөздерді. Бірақ бәрібір біз жалпы бұл бір әдемі дәстүр екен ұмытпағанымыз жақсы. Бұл бір құрметке, ізгілікке бай, аталардан келе жатқан бір дана дәстүр екен ұмытпағанымыз абзал. Сондықтан дана дәстүрге селкеу түсіретін нәрселерден сақ болсақ құба құп.